size sonday nerse var yani psikologiyada. Adam bir narsені ойлай берсе, сол нәрсеге әсте кіріп бара береді. Яғни мен әуметсізбен деп, яғни талабы келіспей қалса, ой бо, менің дым әуметім жоқ, күнде және бір нәрсені келістіре алмай қалса, ой бо, дым әуметім жоқ, айдым әуметсізбен ай деп оны айта берсе, кем-кем соған кіріп бара береді. Менің ойымша. Келін, сол хаққында да азығын түсіндіріп берсеңіз. Енді әлбетте инсан әуметлі, әуметсіз болып отырғанын бір өзгеріп атқан сезбейді, себебі һәр күні біздер аз-аздан босаям, жаңағы Жәнібек айтқандай қабағымызды үйіп жүреміз де, олар болмасын нәрсеге, яғни оны біздер туыру деп те пайдалануымыз мүмкін. Біздерде көбінен көп бипол сұрау жауап тренингілер болып тұрады да, солардың ішінде бір хаял сондай етіп сұрау жолдағанда, мысалы үшін біздер дейді жақсы болып, әуметлі инсан болып, һәмде күліп жүру үшін не істеуіміз керек деп айтып тұрды. Сөйтіп тұрып біздер енді сол күліп жүру үшін осындай етіп бүгіннен бастап күліп жүруді мәслихат береміз. 3 күннің ішінде инсанда мінез құлық деген зат жоқ. Сіз әзір өзіңізді өзіңіз осындай қылып, яғни ұсыны шәкілдендіріп алғансыз өзіңізді, ұсы масканы киіп алғансыз, бір себеп болған десең әлбетте деді олай. Менің деді, яғни күліп жүретұғын болсам, һәм жұмысымдай менен үлкенлеу лауазымда істеймін, һәм сол жердегі жұмысшыларым, һәм балаларым күліп жүретұғын болсам, маған бойсынбайды деп айтыпты да. Міне көрдіңіз, бір ненің ізінде уже ол һәр тарепілеме өзін қорғаны батырыпты да, яғни ол сыйлауды, енді ол инсан салдамалы болып жүруді, сол яғни сондай маскаден пайдалануды көрген да. Енді бұның менен ол инсанға біздер айттық, сіз өзіңіздің әумет жолыңызға бұның несі кесір тиіп атырыпты, сізге мысалы жұмысшыларыңыз, балаларыңыз, сізді құрмет ету үшін сіз бұндай қылып жүруіңіз керек емес, сіз бүгіннен бастап күліп жүрсеңіз һәм құрметті, біз ондай маска арқалы емес, былайынша ітібарды басқа неменен алсақ болады деп түсіндіргенімізде бұның да несін, пайдасын өзінде көрген мінекей. Сондай етіп һәр бір неге айтпақшы болған едім, һәр бір инсан өзіндегі, яғни сол күліп жүру, яғни өзінің денсаулығына бірінші пайдалы, біздер құрмет қазану үшін ондай маска киюден пайдаланбауымыз керек, һәмде ол инсанларға да жақсы болу үшін әлемге, осы дүнияға, яғни балаларымызға күліп жүруді, яғни мирас етіп берсек те болады, үлгі етіп, яғни һәр тарепілеме, һәмде және бір ұсылы, біздер өздеріміз адамдарменен сөйлескен уақытта да кімдір өзіне, яғни пайдалы жұмыс болса, я болмаса бір жерге баратұғын болса, сразу айтатұғын жауабы яқ. Яғни қарсы гәп та бұл. Біздер яғни біреуге, яғни біздерге айтылып отырған сөздерге мен бірінші болып айта жағым, ілімпазлардың тексергенінде әуметлі инсан болу үшін деп атырыпты, ең бірінші мәртебе яхшы һәм ауа деген сөздерден пайдаланың деп атырыпты да. Яхшы һәм ауа деген сөздерде біздерді әуметлі инсанға айландырады екен. Яғни һәр бір затқа, әлемге, һәмме затқа яхшы деп мінезіміз, яғни жақсы болатұғын болса, біздерге де әлем һәмме зат үшін жолларды ашып береді екен мінекей. Пікіріміздің айнаны замы бұйырды, істеп тұрыпты. Бұл жерде инсан күніне неше рет яқ, неше рет ауа яқшы дейтұғынын да санап көрсе болады екен. Сол уақытта өзінің әумет жолы қай дәрежеде болып жатқанын аңлап алса болады. Бүгін неше мәрте яқ дедім, неше мәрте ауа дедім, жазып барса, болмаса бір затқа сақлап барса, соны білсе болатын екен. Енді мен бір ауа дейтұғын, яқшы дейтұғын бір сондай жақсы инсанды білемін. Расында да оның сөз құрамында яқ деген сөз дым аз қолданылады. Біреу қызмет айтса да яхшы, пәлен күнге айтса да яхшы, өзі елге халыққа қатты керекті инсан. Арасында да қатты әуметлі, қазіргі уақыттағы мәртебесі де дәрежесі де жүде жақсы. Бірақ ол инсан сол яхшы, ауа дегенлердің арасында біраз пәнтшеп қалады, ямаса дым қиналып қалады өзі. Бұның да меніңше нормасы болу керек пе? Яғни сізге де яхшы десем, сізге де яхшы десем, мен бірақ уақытым жетіспей, екіңіздің біреуіңіздің жұмысыңызды бітіре алмай қалсам дегендей мәністе. Меніңше яқ пенен яхшының нормасы болу керек пе? Я бірде тұрақты түрде яхшы ауаны пайдалана бергеніміз дұрыс па? Енді бұл сұрауда дұрыс. Енді һәр бір инсанға яхшы дей беретұғын болса, уақыттан біздер жеткізе алмай қалуымыз мүмкін. Енді біздерге айтылып отырған уақытта әлбетте бірінші болып яхшы уақытым болса, әлбетте көмектесемін.
bizler bu yerde birinci sözde yaxşı degen sözde, ava degen sözde istesek boldum neke. Onu oğan kömegimizde, yani vaxtımızda karap durup, ülgere tuğunumuzu, ülgermey tuğunumuzu tüsündürsek boladı. Birinci söz, bizlerin pikirmişler atadı, birinci sözümüz ol insanga bəribirəm yaxşı degen vaxtta da elbette ol insanın kewlini de ol ne boladı. Mesela, yaq baralmayman degenden yaxşı ülgersem elbette baraman degen vaxta ol insanın kewlini de timegen bolamız bizler. Birinci söz elbette yaxşı hem ava degen sözlerde köbirek istepimiz kerek. Yaxşınızdan bırak degen sözlerde qosuğa bolamanmayım. Bırak köp emes deysiz. Rahmet, arasında da jüde ajayıp maslahat boldu. Mesela tamaşa köylerimiz üçün de, jeke menin özüm üçün de. Sebebi bizlerden de ya isle almayman, vaktim yok degen vaktlarımız bolgan. Endi nöbettegi sorau. Adamın mal dünyaya baylanıp kalıwında, yamasa pulga baylanıp kalıwında, yamasa kandaydar bir büyümlarga baylanıp kalıwında bu äwmetke kanşele tasir etedi. Yani sol hem men narseni pul menen ölçüytügün bolsa, hem men narseni aldı berdi menen ölçüytügün bolsa, yani men berdim, ol palengon magan beru kerek, yamasa men bir gün onun kizmetin istep berdim, ol magan bir gün kizmetin istep beru kerek. Yani minnetli kömek. Sol hesap kitap, sol jene de akşa mämilesinde baylanıp kalgan bolsa, bul äwmetke kanşele tasir etedi. Bunun oğan eşkanday baylanış jok, azır siz aytıp atkan zat. Bul mesela biz kömek deyip aytamız go ya, men palinçege kömek berdim. Biz özümüzçe ölçeyimizde men palinçege kömek berdim, endi ol da mağan kömek beru kerek. Men bunu kömek deyip esaplamagan bolar edim, eger kömek berip turup odan sonun jawabın kütetugun bolsak, bul kömek emes bul. Bul şartlı ne bolup esaplanadı. Mesela жаңағы гап бар ғой, сіздан бүгіне бізден бүгіне дегендей болып кетеді да. Енді бір нәрсені айтып өткен болар едім. Қазір затқа деп айтып отырғаныңызда маған бір пікір келіп қалды. Сондай нелерді есіткенмен бір қандайдыр бір мысалы мындай сағат болуы мүмкін, я болмаса бір қандайдыр бір бұйым болуы мүмкін, маған әлмет келтіреді деп ойлайды. Бұл надұрыс. Біздің әуметіміз өзімізде. Біз өзіміз жаратамыз. Қандайдыр бір бұйым бізге әумет келтіреді оны, я болмаса біздің жұмысымызды жүргізеді дегені бұл надұрыс. Соның үшін біз қандайдыр бір бұйымға, қандайдыр бір нәрсеге өзімізді байламай, санамызға байласақ, біз әр дайым әуметке ерсеміз. Не үшін? Санамыз себебі бізбен әр дайымды ғой. Әр дайым бізбенен. А бұйымды біз жойтып алуымыз мүмкін. Соның үшін де, яғни бұл жерде еш қандай бір бұйым бізлерге әумет келтірмейді. Әуметті біз жаратамыз. Арасында да енді қазір көп көрмеймін, бірақ ертеректе көп көретін едім. Ой, осы зат маған әумет келдіреді, емесе мына пален зат маған әумет келдіреді. Осы менен көп жерлерде мен әуметім келген, осы сағат емесе осы бір бұйым әуметлі деген нәрселерді көп естігенмін. Меніңше елеверде азылкен бар шығар. Енді біз бұл көрсетулерімізде көп пайдаланамыз, адамның адамға энергия өтеді деген. Яғни 4 бай адамның қасына барып тұрсаңыз, 5-ші бай сіз боласыз. 4 қамбағал адамның қасына барып тұрсаңыз, 5-ші қамбағал сіз боласыз деген. Енді бұл әумет мәселесінде қалай жүрсет? Әуметте адамнан адамға энергия болып өте ме бұл? Халқымызда бір сондай нақыл бар ғой. Қазанға жақыласаң қарасы жұғады деген. Бізлер енді әлбетте бұл нақылды алып қараған уақытта тек қазан мысалында көріп отырыппыз да, бірақ бұның артында мысалы үшін әуметлі инсанның әумет жұғатығы, саламат инсанның қасында жүретін болсақ, денсаулық жағынан қамме уақытта енді сау саламат инсан қандай пікірлейді? Қамме уақытта саламатлық хақында пікірлейді. Енді әуметсіз инсан әуметсіздік хақында пікірлейді мінекей. Соның ұшында мен бір лимпаз, миллиардер, не адамлардың кітапларында оқығанманда ол өмірін, яғни өзгерткерлігі хақында айтқан. Ол да сондай бір жоқ, жұға қожалықтан шыққан, һәм де ол айтып отырды, мен 2 жылдың ішінде мультимиллиардер болдым деп отырды да. Һәм ол өзінің 1 айлық табысын, 1 айлық табысын бір кофе менен бір үлкен қымбат мейманханада бір күн, яғни сол неде түнеген да.
Yani baylardın ömürine men kirip köreyin, olardın ömürü qanday, olardın pikirleuleri qanday, solar menen bir çaşkı kofe içsem, hem bir gün sol meymanxanada tünesem, köreyin men degen de. Söytip turup kirip rası menen anam deydi. Sol kofeni içip oturgan waqtta olar tek qana milliardlar haqqında, jaqsı əumetli sözler haqqında pikirlesip atqan eken. Mineki köp uzamay dep atırıptı, 2 jıldın içinde men mülde milliarderge aylandım dep atırıptı. Bunu men köp mertebe albette takırladım dep atırıptı. Bunun izinde, bu xalqımızın içinde aytılıp jürgen naqıldın ardında mineki bizler əumetli insan boladığım bozak, albette əumetli insanlarga jaqılasımız kerek. Olar albette bizler menin birgelikte özünün jetiskerligi menin albette sol energiyası men bölsed. Olardın kasında sonday pozitivni jaqsı energiyalar bar. Taralıp turadı alemge. Sonun ışında əumetli insanlardın kolunan ıslap, albette olardın jolunan jürüge her bir insanga maslahat bergen bolar edin. Rahmet. Özü adamga mınazat sağan payda keltiret dese dәрі сөз атты ұстап алуға харекет етеді ғой. Hazır men de oylap atırman, əhmetli insanlardan kim bar edi, solardın arasında jürəyin dep. Albette men de özümde ümitsizmin dep ayta almaymın, sebebi hazırning özünde əhmetli insanlardan qasında oturpan. Demek körsətuvimiz soňyna jaqınlap qaldı. Al biz bolsaq dasturga muwafiq ajayip bir waqiya menen jumaqlasaq. Perzenti sonday keyfiyatsız kepti da üyine. Hem үлкен атасы отырған екен. Атасына, атасы бұның кейпетсіз келгенін көріпті да, ақылғын шақырыпты. Балам кел, не кейпетің жоқ? Ай, бүгін мен әуметім келіспеді. Неге дұр әуметлі күн болмады бүгін депті. Сондай ма депті? Яқшы депті. Ана іште депті. Мындай есігі ашылатын несі көп шифонер болады ғой. Сондайдың сондайда саған бір сауға алып қойыппан депті. Сөйтіп қайсысында десе, ашып көре берсе бар біреуінен тауып аларсаң депті. Барып, барып іздеп қар қайсысын бір ашып көріпті де, ақыры тауыпты да, ата таудым міне депті. Тауған болсаң, бірнеше есікті аштың ба сен? Ауа, бірнеше есікті аштым. Содан кейін таудың ба? Әлбетте, содан кейін таптым. Өмірде де тап сондай. Әр түрлі есіктер болады. Sen bir esikti açtın, əumetin kelispe qaldı, boldı, budan başka esik yok degen emes. Sen her esikti açuğa hareket isle. Yani sonun işinden bəri bir sen izlegen nərse çıqadı. Bul arqalı dana insan perzentine əumet senin kolunda, yani özün hareket kılsan, albette bunu tabasan degen mənsizde. Rahmet, bugünkü körsətuvimizde de albette özümüzge kerekli bolgan bir qança ilim hem maslahatlarni aldık degen ümitdemiz. Hürmetli tamaşa köylər, men de sizler menen birgelikte men tek qana men de sizlerden artıq imkaniyat, men psixologlarga sorau beru imkaniyatım bar. Hem alıp atırgan maslahatlarım hem ilimlerim sizler menen birdey. Demek aziz tamaşa köylər, bugünden başlap özünüzde əumetli insanlar qatarında sezesiz degen ümitdemiz. Sebebi biz aytıp öttük, osı körsətuvimizde körüp oturganıñızdıñ özi de əumet. Jäne de ısınday əumetli küllerde, jaqsı keyfiyatta ATV telekanalında körüşkenşe, hoş, sau, salamat bolıñ.